Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Еліміздің сыртқы істер министрлігі оңтүстік Кореядағы Қазақстан азаматы коронавирус жұқтырды деген мәліметті растаған жоқ. Бұл туралы кеше арнамызға Ансон қаласы полиция бөлімінің қызметкері хабарлаған болатын. Отандасымыздың бойынан ауру белгілері байқалмаған, ол жайында әлеуметтік желілерде тарап жатқан мәлімет шындыққа жанаспайды деді министрлік өкілдері. Қазақстандық тек осыдан бірнеше күн бұрын коронавирусқа шалдыққан азаматпен қоғамдық орында болып, жергілікті дәрігерлердің бақылауына алынған. Қуанышына орай ауру сырқаудан аман екен. Тестіден өтпегенде ешқандай да клиникаға бармаған. Сол асханада басқа бір адамнан коронавирус тапқаннан кейін, сол күні сол асханада болған адамның бәрін тексеріп жатыр екен. Бірақ біздің азаматта ешқандай сыртқы белгілер болмағандықтан, оған үйінде болды, үй карантинінде орнаттым. Жағдайы жақсы, кәдімгідей өзі хабарласып, менің осындай ақпарат шығып жатыр деп ынтымақтастыққа дайын. Қазақстандық теңіз порттарында коронавирустың таралуын алдын алу шаралары күшейтілді. Қазіргі уақытта шетелден келетін кемелердің Ақтау және құрық су айлақтарына кіруі уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ еліміздің порттарында зәкір тастап тұрған су көліктері экипаждарының жағаға шығуына шектеу қойылды. Жағалауға жеткен бортқа қорғаныш костюм киген санитарлық карантинді қадағалау қызметінің мамандары көтеріледі. Олар арнайы құрылғы көмегімен кемедегі адамдардың денсаулығын тексереді. Естеріңізге сала кетейік, бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі санитарлық эпидемиологиялық қызметтің халықаралық тасымалды жүзеге асыратын қазақстандық кеме экипаждары порттарда ауысқан кезде оларға бақылау күшейтілетінін мәлімдеген болатын. Жеті респираторлы вирустық инфекцияны жұқтырмау және коронавирустық инфекцияның таралуын алдын алу. Осындай профилактикалық шараларды іске асыру жолында маскалар бағасының шарықтап кетпеуіне жол берілмеуі тиіс. Бұл туралы Елорда әкімшілігінде өткен арнайы жиында айтылды. Бөлшек саудаға шығарылған бетперденің бағасын қадағалау мақсатында жекеменшік дәріханалармен келісім жасалған. Осылайша қарапайым маска бағасы 30 теңге, ал қара түсті қорғаныс бетпердеге 50-70 теңге көлемінде шектеу қойылды. Алайда мамандардың сөзінше, ол меморандумға барлық фармацевтикалық ұйымдар қол қойған жоқ, сондықтан кей дәріханаларда баға негізсіз өсуі мүмкін. Бұған жол бермес үшін арнайы комиссия мониторинг жүргізіп, бетперде бағасын қадағалайды. Жалпы қорғаныс маскасын сау адамдар емес, тұмау тиіп ауырған адамдар ғана киюі тиіс. Сондықтан бетперде саудасына қатысты туындаған дүрбелеңнің ешбір жөні жоқ. Осы ретте ата-аналардың елордалық балабақшаларға маскасыз кіруге тыйым салу жөнінде түсініктеме берілді. Мы написали рекомендательное письмо. Біз білім беру ұйымдарына арнайы хат жолдаған едік. Онда адам көп жиналатын жерлерде ауқымды шараны өткізбеуге кеңес берілген. Ал ғимарат ішінде міндетті түрде маска тағауға қатысты ешқандай нұсқаулық берілген жоқ. Бұнда ережені ата-аналардың өздері шығарған болар. Бірақ білім басқармасынан ондай нұсқаулық берілген жоқ. Жалпы елімізде бетперде өндірісі қалыпты деңгейде. Зауыттар күніне 170 мыңнан астам маска шығарады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сала мамандары мәлімдеді. Бетперделер ең алдымен ауруханаларға, содан кейін ғана дәріханаларға таратылады. Бүгінде мемлекет медицина қызметкерлеріне 7 миллионнан астам маска сатып алған. Дәрігерлер вируспен күресте жеке гигиенаны сақтау маңызды екенін еске салды. Яғни қолды жиі жуып түшкірген адамнан алшақ жүру керек. Сонымен қатар қоғамдық орындарда кезекте тұрғанда 2 метр қашықтықты сақтаған абзал. Біздің зауыттар тәулігіне 170 мың бетперде жасап шығарады. Бірақ шикізаттың бір бөлігі Қытайдан келетіндіктен сол жағынан қиындықтар бар. Шикізат күн сайын қымбаттап жатыр. Салдарынан бетперделердің де бағасы өскен. Оның дәріханалардағы құны 80 мен 100 теңге аралығында. Сондықтан біз Ресей мен Беларусь елінен шикізат әкелу мәселесін қарастырып жатырмыз. Норвегияның Хеугесун портына тоқтаған круиздік лайнерде коронавирус дерегі расталған жоқ. Бұған дейін ондағы екі адамда ауру симптомдары байқалған соң су көлігі карантинге жабылған болатын. Белгілі болғандай, екеуі де Германияда вирус жұқтырған науқаспен қарым-қатынаста болған екен. Алайда дәрігерлер жолаушыларды жіті тексеріп болғаннан кейін уайымдауға еш себеп жоқ екенін хабарлады. Қазір бортында 1200 жолаушысы бар лайнер сапарын жалғастырды.
Әлемде коронавирус індеті өрши түскелі, ел ішінде індетке қатысты алып қашпа әңгіме көбейді. Денсаулық сақтау министрлігі аталған қауесеттердің азаматтар арасында үрей тудыратынын ескертіп, жалған ақпаратқа сенбеуге және көпшілікке таратпауды талап етті. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметінен сүйенсек, елімізде коронавирус індеті тіркелген жоқ. Бірі бұл ақпаратқа сенеді, енді бірі сенбейді. Осындай сенбеушіліктерге байланысты елімізде түрлі қауесеттер туындайтыны рас. Мәселен, таяуда бәз біреулер белгілі профессор Жақсылық Досқалиевтің атынан коронавирус індетінен айығу тәсілдерін жариялаған. Атап айтсақ, ашқарынға сарымсақ жеу арқылы тәж тажал жұқтырудың алдын алуға болады деген кеңес берілген. Сондай-ақ, өткен аптаның соңында елімізде коронавирус індеті былтыр желтоқсан айында бала ағзасынан анықталды. Қазір ол бала елордадағы ауруханалардың бірінде ем қабылдап жатыр деген қауесетте тараған. Бұл да фейк мәлімет. Біздің сыйлағамыз профессор Жақсылық Досқалиевтің атымен бүркеніп, осындай мен осындай кісімін, азаматпын, профессормын деп халыққа берген бір өзінің кеңесі, болмайтын кеңесі. Сол себепті Жақсылық Досқалиев ағамыз өз атынан шағымданды. Енді оны тексеретін арнайы біздің органдар, ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті. Сондықтан да біздің айтарымыз, ешқашан Қазақстан халқына үндеу тастамақшымыз, ешқашан мына қауесетке сенбеңіздер, қауесет ақпаратты таратпаңыздар. Тек қана ресми ақпарат ол біздің мына денсаулық сақтау министрлігінің ресми сайтында, сосын біздің Facebook парақшамыз бар және Telegram каналымыз бар. Сонымен тексерілмеген ақпаратты жаппай таратқан адамдар заңмен қудаланып, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. В Шымкенте коронавирус, сейчас одного человека забрали. Сондай азаматтардың бірі Шымкенттегі сауда орталығында өткізілген өрт қауіпсіздігі оқу жаттығуын коронавируспен орынсыз байланыстырған. Кейін видео арқылы халықтан кешірім сұрапты. В меру своей глупости я снял это видео и прошу прощения у всех жителей города Шымкент. Күллі әлемді шулатқан тажалдың алдын алу шаралары жөнінде апта басында үкімет үйінде өткен баспасөз жиында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Кейбір мемлекеттермен жаңағы қарым-қатынасты төмендетіп, жаңағы пассажирмен келіп жатқан адамдардың рейстерінің санын төмендетіп, біз бүкіл келіп жатқан шетелдік өзіміздің азаматтарды қарап отырмыз. Кейбір азаматтар карантинге жатады, кейбір азаматтар өздерінің үйлерінде бақылауға алынады. Солардың арасында нақты жұмыс жүргізуде ауру адамдардан қан алып тексеріледі. Олардың арасында қазіргі күнде коронавирус табылмаған. Ал азаматтардың коронавирусқа қатысты ойы қандай? Қауесеттерге сене ме? Жоқ, сенбеймін. Қорқсан, қорға бересің. Мен өзім бүгін келдім Шымкент қаласынан. Ондай бізде жоқ. Ресми мәлімет болса, оған сенуге болады. Ал фейк жаңалықтарды енді көп айтсаң өтірік нәрсені айта береді қосып. Мое мнение, мен тұрсы дальнейшем она перейдет как сезонная болезнь. Менің ойымша бұл індет уақытша маусымдық сипатқа ие. Жазға таман өздігінен жойылуы мүмкін деп ойлаймын. Ал жалпы қорғану шаралары бойынша адамның иммунитеті мықты болып, бетперде тағып жүрсе жеткілікті. Бірақ жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды дейді, ондай да көзқарас болмайды ма? Ондай көзқарас болады, бірақ министрліктер тексереді ғой. Біз тексеріп барып айтса, сол дұрыс деп ойлаймын. Айта кеткен жөн, биыл 6-шы қаңтарда коронавирус індеті пайда болғаннан бастап, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде 200-ден астам жалған ақпарат тараған. Ал Қазақстанда 20-ға жуық алып қашпа мәлімет әлеуметтік желілер арқылы жолданыпты. Мейірлан Алтынбек, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Елорда. Қазақстан өнеркәсібіндегі ең проблемалы сектор жеңіл өнеркәсіп. Бүгін Сенатта өткен парламенттік тыңдауда жоғарғы палатаның төрағасы Дариға Назарбаева осылай деді. Оның айтуынша, ел экономикасында ұзақ жылдар бойы өңдеуші өнеркәсіпке басымдық беріліп, бұл сала біраз кенжелеп қалған. Бұдан бөлек Сенат төрағасы жеңіл өнеркәсіптің дамуына кедергі келтіріп отырған бірқатар мәселені атады. Тарқатып айтсақ, бұл өндірістің қымбаттылығы, қажетті жабдықтардың жоқтығы, шикізат тапшылығы, мемлекеттік қолдаудың әлсіздігі және көлеңкелі импорт. Сондай-ақ, Дариға Назарбаева жеңіл өнеркәсіптегі импорттың экспорттан 17 есе көп екенін атап өтті. Қазақстанда қазіргі уақытта 1071-ден 40 ірі және орта жеңіл өнеркәсіп саласы ғана жұмыс істеп тұр. Яғни жеңіл өнеркәсіптің әдеттегі кәсіпорны бұл тігін немесе аяқ киім фабрикасы емес, ателье және артель. Кейбір салаларда бір ғана ірі немесе орта кәсіпорын бар. Бұл ретте
барлық кәсіпорындардың орташа қуаттылығы 26%-дан сәл асады. Жыл сайын елімізде 400-ден аса әйел зорлық-зомбылықтың құрбаны болады, демек әрбір үшінші қылмыс әйелдерге қарсы жасалған. Дәл қазір мәжілістің жалпы отырысында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заң жобасы әзірленіп жатыр. Әріптесім Мерей Мұратханқызы тікелей эфирде құжаттың тетіктерімен бөлісуге дайын. Мерей, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жамбыл, қазақстандық әйелдердің 15%-ы өзінің күйеуі оған қол көтеруіне қақысы бар деген пікірдеген. Ал ауылдық жерлерде бұл жағдай тіпті қалыпты жағдайға арналған. Әлеуметтік мәдени даму комитетінің төрайымы Гүлшара Әбдіхалықованың айтуынша, аталған келеңсіздіктің алдын алу және де зорлық-зомбылыққа қатысқан адамдарға жауапкершілікті күшейту шараларына қарамастан, бұл мәселе күн тәртібінен түспей тұр. Енді заң жобасы әрде дайындалады, пысықталады. Жалпы қорытындылау осы аталған жылдың 23-ші қыркүйегінде дайын болады, дейді ол. Айта кетейін, еліміз бойынша қазір 31 дағдарыс орталығы бар. Мамандардың пікірінше бұл өте аз. Яғни, мұндай орталықтар қажет, өңірлер әлі де бар екен. Жалпы бүгінгі мәжілістің жалпы отырысында 6 мәселе, 6 тақырып жоспарланған. Оның бірі ана және бала өмірін қорғау мәселесі. Бұл заң жобасына түзетулер мен толықтырулар енгізу туралы бастаманы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев көтерген болатын. Оның негізінде террористік оқиғалар орын алған мемлекеттерден қазақстандық балаларды елге аман-есен алып келу, оларды қорғау жайы күйттеледі. Және де өздеріңіз білетінде 8-ден көп баласы бар отбасыларға әлеуметтік жәрдемақы тағайындау мәселесі де осы заң жобасы негізінде көтерілген болатын. Сондай-ақ, бүгінгі мәжілістің жалпы отырысында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов халық саулығы және денсаулық сақтау жүйесі турасындағы заң жобасының алғашқы тыңдалымын депутаттардың назарына ұсынылды. Депутаттар әрине бірқатар сұрақтар қойды. Ол туралы келесі эфирлерде толығырақ айтып берейін. Жамбыл, мендегі ақпараттар легі осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Әріптесім Мерей Мұратханқызы мәжіліс қабырғасынан тікелей байланысқа шықты. Біз жалғастырайық. Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданында мемлекеттік қызметкерге шабуыл жасалды. 3 наурыз күні түнде аудандық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының үйіне 3 адамның баса көктеп кіргені туралы хабарлама полицияға түскен. Оқиға орнына жедел жеткен тергеу тобы күдіктілерді қолға түсірді. Жәбірленуші жол жөндеу жұмыстарына қатысты тендерден ұтылып қалған кәсіпкердің өзіне бұрын да қоқан-лоққы жасағанын, енді үйіне келіп қорқытқанын, өзінің пышақпен қорғануға мәжбүр болғанын айтады. Ал бейресми дерек көздеріне сүйенсек, күдікті мен жәбірленуші бұрыннан таныс көрінеді, қалай болғанда да оқиғаның мән-жайын тергеу барысында анықталады. Осы факті бойынша қазіргі уақытта Теректі ауданының полиция бөлімі Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 389-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша, яғни өзінше билік ету және 149-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Сот күдіктілерге қатысты ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасын қабылдап отыр. Алматы облысында төтенше жағдайлар департаментінің мамандары суға батқан 2 адамды құтқарды. Әуесқой балықшылар балық ауламақ болып көлшіктің орта тұсына барады. Осы кезде аяқ астындағы мұзы опырылып кетіпті. Қауіптің барын сезбей қапыда қалған қыз бен жігітті құтқарушылар дер кезінде жағалауға шығарды. Алғашқы медициналық көмек көрсетілгеннен кейін олар Қарасай аудандық ауруханасына жеткізілді, дейді облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мамандары. Батыс Қазақстан облысында апатты деп танылған 12 мектеп ғимаратының жағдайы мәз емес. Өңірдегі 8 мектеп әлі күнге шәкірттерге 3 ауысымда білім беріп келеді. Аймақ билігі өзекті мәселені қалай шешпек деген сауалға әріптесім Талғат Серікқалиұлы жауап іздеп көрді. Қаладағы нөмірі 25-ші мектеп ғимаратының жағдайы да мүшкіл. Мәселен, 3-ші қабаттағы мына орыс тілі пәні кабинетінде қазір сабақ өтпейді. Өйткені бұл жер балалардың өміріне қауіпті, дейді ұстаздар. Қабырғалары қақырап, едені сөгілгені өз алдына, жаңбыр жауса, төбеден тамшаға деген.
Мыңшақты оқушы білім алатын мектеп ғимараты өткен ғасырдың 80-ші жылдары салыныпты. Содан бері мұнда бірде бір рет жөндеу жүргізілмеген. Бұл мектепте 1986 жылдан бері жұмыс істеп келемін. Қазір міне өзіңіз көріп тұрсыз, бәрі ескірді. Балаларға ешқандай жағдай жасалмаған. Қыста суық, терезден жел гулеп тұрады. Бәрін жамап жасқап амалдап келеміз. Жобалық сметалық құжаттары дайын, енді тезірек жөндеу жұмыстары басталса дейміз. Қаланың зашаған аталатын аумағында 60 мыңдай тұрғын бар. Бала санының көптігіне байланысты бұл шағын аудандағы мектептер үш ауысымда білім беруге мәжбүр. Қазір құрылысы жүріп жатқан 900 орындық нөмірі 51-ші мектепті жаңа оқу жылында пайдалануға беру көзделіп отыр. Қанша бала оқитын болады? Мұнда 1800 бала оқиды. 4 мектептің мәселесі шешіледі. 10-ші мектеп, 20-ші мектеп, 47-ші мектеп, 30-ші мектептің мәселесі шешіледі. Бұған 38-ші мектепті көшіреміз деп жоспарлап отырмыз. Рас, өңірде салынып жатқан 4 мектеп мәселені түбегейлі шешпейді. Дегенмен алдағы 3 жылда жекеменшік мектептер саны арта түспек. Сонымен бірге қосымша білім ордаларын салуға республика бюджетінен қаржы бөлу көзделіп отыр. Облыс бойынша 3 ауысымда білім беретін 8 мектептің мәселесі де өзекті күйінде, ал 12 мектеп апатты деп танылған. 2 ауысымда балдарым оқып жатыр, біреу түске дейін, түстен кейін де оқып жатқандар бар. Жаңа қазіргі уақытта автобуспен барып келіп, енді өзімізді келеміз, бірақ енді сол қиындау, тарлау. Бала көп болғасын жерде енді сабақтың сапасы төмен болады деп есептеймін. Сондықтан енді ата-ана ретінде бұл мектептің тезірек салынып, сол балалар осында көшеді деген ниеттеміз. Облыс мектептерінде 107 мың шәкірт білім алып жатыр. Оларға сапалы білім беруді қамтамасыз ету үшін әлі 86 білім ошағы күрделі жөндеуден өтуі тиіс дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Қарағанды облысының Қарқаралы ауданына қарасты Қоянды ауылында отбасылы үлгідегі екінші балалар үйі ашылды. Жас жанұя ата-анасынан айырылған 6 баланы бауырына басқан. Ботахан Мателов пен Айкерім Кешубаева Қояндыға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша келеді. Ерлі зайыптылардың өз кіндігінен бір ұл, бір қызы бар. Енді 6 баланы асырап алды. Ең кішісі 2 жаста болса, ересегі 15-те. Үлкен отбасына жергілікті кәсіпкер меценат Нұрлан Қалтаев 10 миллион теңгеге 200 шаршы метр үй салып берген. Кәсіпкер алдағы жылы тағы да 2 балалар үйін ашуды көздейді. Осылайша елді мекенде оқушы санын көбейтіп, мектепті сақтап қалуды көздейді. Бес қыз, бір ұл. Ол балаларды мақсатым соларды асырап жеткізіп, оқытып, үлкен азаматша азамат болып, Қазақстанға еңбегі сіңетін азамат болуын тілеймін. Осы ауылымызға еңбек етемін деп келіп отырмыз. Полиэтилен пакеттер мен пластик ыдыстардың зияны сонша, оның молекулалары ана сүтінен табылып жатыр. Экоактивистердің сөзінше жүргізілген зерттеулер осындай нәтиже берген. Яғни әйел адам ағзасына полиэтилен ыдыстар пайдаланған жағдайда зиянды заттар енеді екен. Бұл өте қауіпті, дейді мамандар. Пластикалық пакеттер әлем экологиясына қауіп төндіріп тұр. Қоқысқа жылына 3 триллион тоннадан аса пакет тасталады. Сала мамандарының дерегі осындай. Бірнеше ғасыр бойы шірімейтін бұл қаптар улы зат шығарып миллиондаған құс пен балықтың қырылуына себеп болады. Әлемнің 40-қа жуық елі пластикалық пакеттен бас тартқан. Өйткені бұл зат жануарлармен қоса адам денсаулығына да зиян. Біз енді негізгі мақсатымыз бұл полиэтилен пакетті тұрмыста оның қажеттілігі бар. Оның мысалға супермаркеттер оны полиэтилен пакетсіз мысалға өмір сүре алмайды. Бірақ біз соны ластамауды үйренуіміз керек. Біз оны тастамауды үйренуіміз керек. Біз оны жаңағы табиғатқа апарып лақтырмауды үйренуіміз керек. Оның шірімейтін болғаннан кейін ол табиғатқа зиян. Ол мысалға қағаз сияқты емес, биопакет емес, бірінші жылда шіріп кететін. Сондықтан біз оның табиғатқа зияндығын біліп тұрып, мүмкіндігінше әрине аз пайдалануға тырысуымыз керек. Мәселе бар жерде шешім де бар. Елордалық Мирас Аббасов 2012 жылдан бастап экоғаптар өндірумен айналысады. Кәсіпкердің айтуынша оның пакеттері 3 айда шіріп кетеді. Өсімдік шикізатына жасалынатын пакеттердің қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Мы производим пакеты, упаковку и тару из крахмала.
Био ыдырайтын пакеттерді органикалық шикізаттан жасаймыз, оны өсімдіктерден аламыз. Бұл пакеттердің полиэтилен пакеттерден ерекшелігі, оларды қайта өңдеудің, өртеудің қажет жоқ. Жоғары температура жеткілікті, шіріп кетеді. Ал полиэтилен пакеттерді табиғатта шірітуге, ыдыратуға қауқары жететін химиялық қоспа жоқ. Елімізде эко пакеттерді қолдайтындар көбеюде, себебі халықтың экологиялық сауаты артып келеді. Біздің жоба әлеуметтік болып саналады. Компаниямызда мүмкіндігі шектеулі адамдар жұмыс істейді. Экологтардың пайымдауынша 2050 жылға қарай мұхиттарда балықтардан көрі пластиктың саны көбейеді. Сондықтан зиянды заттан осы кезден бастартқан абзал дейді мамандар. Айгерім Бейсенбі, Асхат Қойшиев, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.